Елімізде бірінші топтағы мүгедектігі бар 54 адам бас бостандығынан айырылған. Енді оларға бас көз болып жүрген сотталушыларға ай сайын жәрдемақы төлене бастайды. Сенат қабылдаған әлеуметтік кодекске сай жәрдемақы 1,61% ең төменгі күнкөріс деңгейінде белгіленген. Биыл ол 65,313 теңгеге тең. Кодекс нормасында жүріп тұруы қиын бірінші топ мүгедектеріне қызмет көрсететін жеке көмекшілер де ескерілген. Қазір елде 30,000-ға жуық жеке көмекші бар. Енді олар міндетті әлеуметтік және медициналық сақтандырумен қамтамасыз етіледі.